ауруханаға жатып ем алатын науқастарға порталға тұру мәселесі жеңілдейді. Яғни бүгінгідей құшақ-құшақ анализ қағаздарын жинаудың қажеті болмайды. Денсаулық сақтау министрлігі халықты сапалы медицинамен қамтамасыз ету үшін жүйені жеңілдетуге кірісті. Ал мектеп қабырғасындағы мұғалімдерді методика мен педагогикаға қатысты тестілеу алынып тасталады. Бұл жөнінде бүгін парламенттің сенат қабырғасында өткен жиында мәлім болды. Халықты сапалы білім медицинамен қамтамасыз ету жолында тағы қандай ауқымды істер қолға алынғанын Самал Қабышева айтып береді. Қазір ауруханаға тек шұғыл медициналық көмекке зәру науқасқана бірден жатқызылады. Ал жоспарлы ем, ота жасататындар түрлі тексерістен өтіп, әлекке түседі. Министр енді медициналық емге мұқтаж жан сергелденге түспейтін болады дейді. Тапсыратын анализдері, зерттеулерінің санын қысқартып, халыққа көмекті тезірек алу үшін уақытын азайту жөніндегі осы айдың аяғына дейін бұйрық қабылданатын болады. Мысалы, бұрын қандай да бір травматологиялық операцияға 30 шақты зерттеулерден өту керек болса, соны азайтып бір 10 шақты, сол тек өзінің сол пациенттің операцияға керекті анализдерін тапсыратын етіп қарастырып жатырмыз. Сондай-ақ амбулаториялық емдерге берілетін дәрі-дәрмектің тізімі ұлғаяды. Мәселен, 2019 жылы 48 ауру бойынша дәрі-дәрмек тегін берілсе, биыл 126 ауру түріне тегін дәрі берілуде. Яғни елімізде 4 миллионға жуық адам тегін дәрі-дәрмек алып отыр. Министр әсіресе қан қысымын емдеуге арналған препараттарға сұраныс жоғары екенін жеткізді. Ал оқу ағарту министрі 2 жылдың ішінде 369 мектеп пайдалануға беріледі деді. Соңғы 3 жылда 380 мың оқушыға арналған 626 мектеп пайдалануға берілген. Ал мұғалімдер жөнсіз тестілеуден жақында құтылады. Тестирование мынау методикамен педагогика қатысты тестілеу толықтай алынып тасталды. Осы қазір бұйрықтың жобасы әзірленіп жатыр. Ол жерде президент тапсырған мәселелердің бәрі толықтай қарастырылған. Медицина мен білім саласындағы атқарылған жұмыс пен жоспарлар сенатта баяндалды. Орнықты даму мақсаттары жөніндегі парламенттік комиссия отырысы Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен өтті. Жиынға Біріккен Ұлттар Ұйымы, дүниежүзілік денсаулық сақтау, қоғамдық және халықаралық ұйымдардың өкілдері қатысты. Мемлекет басшысы еліміз үшін аталған мақсаттарға қол жеткізу ұлттық басымдыққа ие екенін де айтты. Сондықтан парламент үкіметпен азаматтық және сарапшылар қауымдастығымен бірлесіп мақсаттарға қол жеткізу үшін жүйелі жұмыс жүргізеді. Парламенттік комиссия дәл осы мақсатпен құрылды. Сенат төрағасы еліміздің орнықты даму мақсаттарына қол жеткізу үшін жүйелі тәсілдерді қалыптастыруға жеттігін тапсырды. Самал Қабышева, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.